Assalomu alaykum, hurmatli Koreya kömegi oqirmandari. Sizler men birge Samat Ahmet. Bugün Oñtüstik Koreyanın Ulsan qalasındamız. Kazir saat tüngü 11. Bugün bul qalada Qazaqstan Respublikasının Ten Dmitriy esimli azamatının denesi öz üyinde ölü küyinde tabıldı. Kazirgi taŋda Ulsan qalalıq polisiya basqarması jedel tergeu tobu osu bolğan oqiğaga baylanıstı tergep tekseru jumıstarın jürgizip, barlıq beyne baqılau kameraların ақтарып жатыр. Жалпы отандасымыздың қайтыс болғанына 7 немесе 8 күн болған екен. Осы қайтыс болған отандасымыздың үйіне бізде келіп, үйдің бастығымен сөйлестік. Белгілі болғандай, бұл Тен Дмитрий өте жақсы өмір сүрген, алайда соңғы 3 айда денсаулығы сыр беріп жатқанын айтып, үй иесіне шағымданған екен. Құрметті Қазақстаннан бізді бақылап отырған отандастар, осы Тен Дмитрийнің туған туысқандарын танитындар болса, шұғыл түрде экранда көрсетілген нөмірлерге қоңырау шалуларыңызды сұраймыз. Егер бұл азаматтың жақындарын біз таба алатын болсақ, олардың рұқсатымен Тен Дмитрийді осы Кәріш жерінде жерлейтін боламыз. Ал 2 күн ішінде жақындарын, туысқандарын таба алмайтын болсақ, онда біз бұл азаматтың денесін кремация жасауымыз әбден мүмкін. Мен кіріп мәйітті көріп шықтым. Өкінішке орай, бұл отандасымыздың мәйітін біз Қазақстанға жібере алмаймыз. Қолдан келгенше қолдауды көрсетіп, осы ақпаратты жан-жаққа таратып, Тен Дмитрийнің туған туысқандарын іздеуде сіз де атсалысыңыз.